Өңір жаңалықтарына ойысамыз. Түлкібас ауданында бір күнде үш бірдей медициналық тірек пайдалануға берілді. Жаңадан бой түзеген нысанның барлығы аудан орталығынан қашықтықта орналасқан ауылдарда салынды. Енді бас ауырып балтыры сыздаған азаматтар алғашқы көмекті өз ауылдарында алатын болды. Майтөбе ауылында ашылған 16 орталығының орны бөлек 40 орындық орталықта азаматтарға алғашқы көмек көрсетуден бөлек ми қан айналымының бұзылу диагнозын анықтап емделуіне болады. Екі жыл ішінде салынып біткен орталық қосымша 37 азаматты да жұмыспен қамтып отыр. Ал Тастұмсық ауылдық округінде орналасқан Амангелді және Қабанбай ауылдарында тұратын тұрғындарда бұған дейін сырқаты сыр бере қалса, аудан орталығына сабылатын. Енді міне ол қиындықта артта қалды. Мемлекеттен қаржы бөлініп, қос ауылда да медициналық тірек пайдалануға берілді. Мына бүгінгі тапсырғалы отырған медициналық ғимаратымыз сіздердің игіліктеріңізге қызмет жасай берсін. Қаласа ауырмаңыздар, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Ауырған жағдайда осы жерде емдеріңізге шипа табыңыздар. Ал мынау енді медициналық тіректің кілтін салтанатты түрде табыс етуге рұқсат етіңіздер. Айта кетерлігі, аталған ауылдарда әлеуметтік мәселелер кезегімен шешімін тауып келеді. Бұл әлеуметтік салаға әр кіргеннің белгісі. Руслан Достаев, Гүлмаржан Молдадос, оңтүстік ақпарат.